Армысыздар, аймақтың басты арнасында қорытынды жаңалықтар студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса, сурда аудармада Марат Жақсылығұлы. Облыстағы бірқатар Ұлы Отан соғысы ардагерлеріне арналған тарихи ескерткіштер қайта жөнделмек. Бұл мақсатта өңір басшысы Амандық Батаевтың тапсырмасымен облыстық бюджеттен 150 миллион теңге бөлінген. Көктемнің алғашқы онкүндігінде барлық аудандарда жөндеу жұмыстары басталады. Зылиха Тамшыбаева ауылындағы мына тарихи ескерткіштің салынғанына 38 жыл уақыт болыпты. Осы уақыт аралығында тек бір-ақ рет жөндеуден өткізілген. Өңір басшысы Амандық Баталовтың тапсырмасына сәйкес, биыл облыстық бюджеттен қаражат бөлініп, ерте көктемде қайта қалпына келтіру жұмыстары жүргізілмек. Көксу ауданында ағымды жөндеуді қажет ететін 5 ескерткіш бар. Соның бірі Зылиха Тамшыбаева ауылында орналасқан, 1982 жылы тұрғызылыпты. 2014 жылы қайта қалпына келтіру жұмыстары жүргізіліп, Ұлы Отан соғысына қатысушылардың есімдері жазылған, екі мәрмәр тақта орнатылған. Ал биылғы жөндеу жұмыстары кезінде ескірген жерлері қайта жаңарады. Оған 1 миллион 600 мың теңге қаражат бөлініпті. Соғыс кезіндегі ата бабаларымызды еске алып, жастарыма үлгі өнеге болсын деп салынған ескерткіш қой. Әрине, өткенді қадірлеу біздің кейінгі жастардың міндеті. Жетісу жерінде Ұлы Отан соғысы ардагерлеріне арналған 237 ескерткіш бар. Биылғы жоспарға сай оның 114-і ағымды жөндеуден өтеді. Мәселен, Талдықорғанға қарасты Өтенай және Еркін ауылындағы Ұлы Отан соғысына арналған обелескіні жөндеу жұмыстары наурызда басталмақ. Қайта қалпына келтіру жұмыстары кей аудандарда басталып кеткен. Архитектура, қала, құрылыс ескерткіштері 454 болса, оның ішінде осы Ұлы Отан соғысына арналған ескерткіштер 237. Сол 237 ескерткішті енді біз аудандарға жаңағы тапсырыс беріп, ақау актерін жасатып, олар енді өздерінің комиссиялары бар ғой. Солар дефектілі актерді жасап, бізге қазір тапсырды. Қазірден бастап олар енді тендерлерін ойнатып, осы мартта бұйыртса жұмыстарын бастап, осы 10 мамырға қарсы жұмыстарын бітіруге жоспарлап отыр. Мамандардың айтуынша, ағымды жөндеуді қажет ететін ескерткіштердің көбі Алакөл ауданында. Айдынды өлке тұрғындары болса, биыл 11-де ескерткішке жөндеу жүргізу керек деп ұсыныс білдіріпті. Рахат Рахымжанов, Әсет Түйсенбек, Жетісу арнасы. Жетісулық жігерлі жастардың жоспары көп. Биыл Жас Отан жастар қанаты ардагерлерді ардақтайық жобасы аясында 1000-ға жуық шара өткізбек. Бүгінде оның 700-і кестеге сай бекітілген. Дені қайырымдылық акциясы. Ардагерлерді ардақтайық. Нұр Отан партиясының жобасы аясында облыс еріктілері енді өңір ардагерлерімен бірлескен жұмыстарды күшейтпек. Оған Жас Отан жастар қанатының 1000-ға жуық еріктісі тартылады. Яғни волонтерлар жыл бойы жетісулық ардагерлерге қолғап шасап, азық түлікпен қамтамасыз етеді. Сондай ақ үй шаруасына көмектеседі. Ұйым төрағасы Еркебұлан Ақболатов текелік жастармен кездесуінде осы жылғы жоба жоспарларын тілге тиек етті. Емен жарқын әңгімеде жастармен сұхбаттасып, отбасылық құндылық, білімдегі ізденістер жайында сөз қозғады. Белсенді жастарды қайырымдылық шарасына бір кісідей атсалысуға шақырды. Жалпы бүгінгі күні Жастан жастар қанатының мүшелігінде 6350 мүшесі бар. Оның ішінде белсенді жастарымыз жалпы Жастан жастар қанатының арнаулы білім беру оқу орындарында 3000, ал жоғары оқу орны 5500 ерікті жастарымыз бар. Сонымен қатар облыс бойынша Жастан жастар қанатының 31 орталығы жұмыс атқаруда, оның 20-сы аудан қалаларда болса, 8 арнаулы білім беру оқу орындарында және 2 жоғары оқу орнында қызмет атқаруда, 1 облыстық мекеме болып табылады. Айта кетейік, келелі басқосудан соң еріктілер бастаған топ алдымен кенді шаһарда тұратын қарт майдангерлердің үйіне барды. Алдымен тыл ардагері Татьяна Громницкаяның үйіне ат басын тіреді. 90-нан асқан кейуананың көңіл күйін сұрап, қал жағдайын білді. Все хорошие, все красивые. Все наши волонтеры, все наши студенты, все молодые пришли. Пожелать вам здоровья. Одан соң соғыс ардагері Михаил Тищенканың шаңырағына барды. Қарт майдангерге азық түлік апарып, қал жағдайын сұрасты. 93 жастағы қария әлі тың, өздігінен жүріп тұра алады. Айтуынша, майданға 18 жасында аттанып, 222-ші атқыштар полкының құрамында жауға қарсы соғысқан. Литваны азат етуге қатысқан. Ал ұлы жеңісті Польшада қарсы алғанын айтады. Елеп ескеріп, қал жағдайын сұрай келген жастарға қария алғысын білдірді. Я желаю всем здоровья. Мен сендерге ең алдымен денсаулық тілеймін. Ешқашан ауырмаңдар. Өмір жастарың ұзақ болсын. Бастысы еліміз аман, заманымыз тыныш болсын. Еш жамандық көрмеңдер. Соғыс болмасын. Рахмет осылай қал жағдайымызды сұрап, көңіл күйімді көтергендеріңе.
Өткен жылы 300 ардагерге азық-түлікпен көмек көрсетілсе, оның ішінде 365-ине мекен-жайлық көмектер көрсетілді. Ол қар тазалау, үй жинау деген сияқты аула сыпыру сияқты жұмыстары. 2018 жылы 267 ардагерге азық-түлікпен көмек көрсетілген болатын. Жалпы бұндай көмекті біз 2011 жылдан бері жасап келеміз. Партиялық жоба негізінде де, одан бөлек қайырымдылық шара ретінде де ұйымдастырып жатырмыз. Елдана Серікбайқызы, Майди Байбосынов, Жетісу телеарнасы, Текеліден. Отансүйгіштік ең әуелі Қазақстан Республикасының рәміздерін құрметтеуден басталады. Дәл осындай ұранмен нөмірі 25-ші мектепте Айбын әскери патриоттық клубының облыстық форумы өтті. Іс-шараға жергілікті жастар мен оқушылардан бөлек бірқатар мекеме өкілдері қатысты. Ұйымдастырушылардың айтуынша дәстүрлі шара биыл кең көлемде өткізіліп отыр. Басты мақсат өскелең ұрпақты патриоттыққа тәрбиелеу. Сондықтан курсанттар көрерменге сахналық қойылым қойып, әскери дайындықтарын көрсетті. Жиын соңында Достық үйі қоғамдық келісім орталығының директоры белсенділерді Қазақстан халқы ассамблеясының алғыс хаттарымен марапаттады. Негізгі мақсаты Қазақстан Республикасының рәміздерін құрметтеу, қадірлеу мақсатында біздің рәміздер рухымыз, ар ожданымыз деген тақырыпта өтіп отыр. Ол мынау облыстағы жастардың қатысуымен мектеп оқушыларының, жоғары класс оқушылары, содан кейін мынау әскери айбын ерлік клубтары құрылған Достық үйінің жанында ауған соғыстың ардагерлерінің бірлескен осы үйірменің жұмыстарын көрсету мақсатында. Алматы облысында діни ахуал тұрақты, бұл жайлы Жетісу медиа ақпараттық алаңында өткен баспасөз мәслихатында айтылды. Облыстық дін істері басқармасының басшысының айтуынша, мемлекеттік, конфессиялық және конфессияаралық қатынастардың арқасында барлық мәселелер оң шешімін табуда. Қазіргі таңда облыста заңды түрде 637 діни бірлестік жұмыс істейді. Оның ішінде 466 ислам мешіттері, 52 православиелік, 11 рим католиктік, 96 протестанттық, 10 Иехова куәгерлері, 1 бахай қауымдастығы. Сондай-ақ жиын барысында өңірде теріс ағымға түскен тұрғындардың да бар екені айтылды. Олармен түсіндіру түзету шаралары тұрақты түрде жүргізіліп тұратыны да тілге тиек етілді. Жалпы осы орайда басқарма тарапынан 2019 жылы халықтың діни сауаттылығын арттыру бойынша 394244 адам қамтылған түрлі іс-шара өткізіліпті. Негізді мақсат ол мына діни теріс ағымға бармау, иммунитетін қалыптастыру, соның алдына тосқауыл қою және шетелден келген осындай діни теріс контенттердің алдын бұғаттау. Дегенің өзінде де біз биылдан бастап облыс бойынша негізгі 10 әлеуметтік нысаналы топтарды анықтап отырмыз. Бұл қауіпті топтар есебінде қаралады, сол жерде осы бүгінгі қаралған жұмыс тәсілін қолданып отырмыз. Енді тек мұғалімдер емес, полицейлер де өзіне тән емес қызметтен босатылады. Өткені бүгінде 12 мың полиция қызметкері тек нысан күзетіп отыр. Бұл туралы Ішкі істер министрі Ерлан Тұрғымбаев сенаттағы үкімет сағатында айтты. Спорттық және мәдени шаралардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету жеке күзет құрылымдары мен еріктілерге берілмек. 2019 жылдан бері полицейлердің саны 11%-ға қысқарған. Профилактиканы күшейту үшін қызметкерлер мектеп, көше, қоғамдық орындарға жіберілген. Сөйтіп 16 миллиард теңгеге жуық қаражат үнемделді. Шетелден келген қонақтар үшін 6 облысты туристік полиция ашылды. Халықтың арыз тілегін уақытында қабылдау үшін сервистік модельге ауыстық. Еліміз бойынша 240 фронт офис ашылды. Енді тәртіп сақшысы болуға жоғары білімі бар кез келген адам құқылы. Ол үшін казармада 4 жыл жатып оқудың қажеті жоқ. Себебі болашақ маман қоғамнан оқшауланбауы тиіс. Қазір елімізде арнайы оқытатын 3 академия ғана қалған. Үнемдеудің арты сапасыздыққа соқпаса болды, дейді сенаторлар. Университеттерде, гражданский университеттерде заңгер мамандықтарын даярлайтындықтан солардан дайын алып жатырмыз деп. Оның орнына бірден магистратураға. Магистратураға жаңағындай шала сауатты адамдар келуі мүмкін. Соншама еңбекпен ашылған бакалавриатты 3 миллиард ақша үнемделді дедіңіз ғой. Сол ақша үнемдеу үшін ба? Жоқ әлде полицияның санын азайтып, анау әлемдік рейтингке кіру үшін істелді ма деп те ойлаймын. Сол неге жабылып қалды екен?
Есесіне ақша немдеген ведомство қызметкерлерінің еңбегі ақысын көтерген. Үй жалдап тұратындарға өтемақы алатын қызметкерлердің саны өскен. Поэтому это льгота. Қосымша айлық жедел тергеу бөліністермен қатар құқық учаскелік кәмелетке толмағандар, істері жөніндегі инспекторларына, патрульдік полицейлеріне берілген. Қазір өтемақыны 15571 немесе 46.4% тұрғын үйге мұқтаж қызметкерлер алады. Сенаторлардың сан сауалынан кейін Тұрғынбаев мырза тілшілерге Түркістан облысында әскери бөлімнен ұрланған қару-жарақ туралы пікір білдірді. Он пакетел оружие. Бүгін тергеу амалдары жүргізілуіне байланысты және тергеу мүддесіне орай бұл ақпаратты толықтай жариялауға болмайды. Ұрланған қарудан ешкімге ешқандай залал келтірілмеген айталамын. Азиза Ғазезқызы, Ринат Өтеев, Нұрсұлтан. Талдықорғанда жаяу жүргінші жедел алдын алу шарасы аясында 100-ден аса тұрғынға хаттама толтырылды. Олардың қатарында жүргізушілер мен жаяу жүргіншілер де бар. Яғни жол жүру ережесін сақтамағандарға ескерту беріліп айыппұл салынды. Үш күнге жалғасқан акция мақсаты жаяу жүргіншілердің қатысуымен болатын жол көлік оқиғаларының алдын алу. Жол ережелерін сақтамағандықтан әртүрлі жаңағындай жол апаттары болып жатады. Жаяу жүргінші жедел алдын алу шарасына шаһардан 30-дан аса жол полиция қызметкері жұмылдырылған. Олар халық көп шоғырланған аумақта түсіндірме жұмыстарын жүргізді. 300-ге жуық жаднама таратып, жол жүру ережесін сақтауға шақырды. Шара аясында көлік тізгіндегендерге де ескерту жасалды. Водитель не пропустит пешеход. Жүргізушілер жолда белгіленген жылдамдықпен жүруі қажет. Бағдаршамда қызыл жанғанда жүріп кетпеуі тиіс. Бұл айтылған ескертулер жаяу жүргіншілердің қатысуымен орын алатын апаттардың алдын алады. Ал жаяу жүргіншілер рұқсат етілмеген жерден өтпеуі қажет. Осы әрекет соңы қайғылы жағдайға келеді. Сондықтан жол жүру ережесін сақтаңыздар. Жол сақшылары халыққа жол ережесін сақтамағандарға шара қатаң екенін ескертеді. Яғни тәртіпке бағынбаған жүргізуші мен жаяу жүргінші Қазақстан Республикасының заңнамасына сәйкес жауапқа тартылады. 20 мен 22 секунд аралығында жаяу жүргінші атты алдын алу іс-шарасы өтіп жатыр. Жаяу жүргіншілерді жібермеген көлік жүргізушілері жаңағы 10 айлық айыппұл көрсетілген. Ал енді жаяу жүргіншілер оларға 615 бабының 1-ші тармағы бойынша 5 айлық көрсеткіш көзделген. Талдықорғанда жыл басынан бері 23 жол көлік оқиғасы тіркелген. Салдарынан бір адам қаза тауып, 30-ы жарақат алған. Жол полицияларының мәліметінше алдын алу шарасы оң нәтиже беріп отыр. Мәселен, былтырғы көрсеткішпен салыстырғанда жол көлік апаты 10%-ға төмендепті. Мадина Берқызы, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Талдықорғанда автокөлікті ұрлап кеткен күдікті жүргізушілерге кілттерін көлік ішінде қалдырмауға шақырады. Бұл жат пиғылды адамдарды жұмысқа әрекеттерге итермелейді дейді. Қалалық тәртіп сақшылары оталып тұрған автокөлікті қолды еткен ұрын ұстады. Жәбірленушінің сөзінше ол көлікті көшеде қалдырып дүкенге кірген, ал шыққан сәтте көлігі орнында жоқ болған. Яғни 31 жастағы қала тұрғыны Toyota Camry 40 автокөлігін 90 көшесіндегі дүкеннің алдынан айдап кеткендігі туралы арызданды. Полицейлер бүтін көлікті айдап әкету дерегі бойынша бағытталған жедел іздестіру шараларын ұйымдастырды. Бейне бақылау камера жазбалары тексерілді. Нәтижесінде қолды болған автокөлік Рудничный кентінен табылды. Ал күдікті Талдықорған қаласынан ұсталды. Ол уақытша ұстау оқшаулағышына қамаққа алынды. Қазір сотқа дейінгі тергеу жүргізіліп жатыр. Жедел іздестіру шаралары нәтижесінде 24 жастағы Талдықорған қаласының тұрғыны ұсталды. Күдікті азамат қазіргі таңда уақытша ұстау абақтысына оқшауланды. Аталған дерек бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 200-ші бабы 1-ші бөлігі бойынша тергеу жүргізілуде. Күн райы жылып, ауа температурасы көтеріліп жатыр. Самарқанның көктас еритін кез болмаса да, қар еріп су басу қаупі жоғарылап келеді. Биыл облыс аумағында 40-тан аса қауіпті учаске анықталған. Осыған орай төтенше жағдайлардың алдын алу үшін облыста көктем 2020 оқу жаттығулары ұйымдастырылып жатыр. Құтқарушылар іс-әрекеттерін пысықтауда. Мәселен, Қарасай ауданының іргелі ауылдық округі су тасқынына ұшырайтын учаске санатында. Көктемнің келуімен Қырғауылды өзеніндегі су көлемі ұлғаюда. Аудандық төтенше жағдайлар бөлімі жергілікті атқарушы органдармен бірлесіп арнайы тактикалық оқу жаттығу өткізді. Оларға Санжар Жандосов атындағы кәсіптік техникалық колледжінің ерікті студенттері де қосылды. Барлығы 40-тан аса адам мен 15 бірлік техника жұмылдырылды.
Тактика специальных учений при проведении. Арнайы тактикалық дайындық бойынша жұмыс дедік. Бұл жерде өзенді тереңдетіп, оның арнасын кеңейттік. Сол арқылы біз 20 үй мен бір балабақшаны су басу қаупының алдын алдық. Алдағы уақытта осындай оқу-жаттығу ауданның тағы 7 учаскесінде өтеді. Оқу-жаттығуларды өткізу барысында халықты эвакуациялау, оларды жатын жабдықтармен және ыстық тамақпен қамтамасыз ету мүмкіндіктері іс жүзінде пысықталды. Жалпы Қарасай ауданының басқару органдары, азаматтық қорғау қызметтері және авариялық құтқару бөлімдері көктемгі кезеңде төтенше жағдайларды жою алдын алу бойынша іс-қимылдарға дайындығын көрсетті. Талдықорғандық оқушылар 48-386 әскери бөлімінің тынысымен танысты. Мұндағы қызметкерлер ашық есік күні барысында түрлі әскери тактикаларды көрсетті. Кадет сыныбының оқушылары әскери жаттығуларды бірге орындады. Облыс орталығындағы 48-386 әскери бөлімінде ашық есік күні өтті. Дәстүрлі шараға кадет сыныбында оқитын оқушылар қатысты. Тек балалар ғана емес, олардың ата-аналары да әскерилердің күнделікті өміріне куә болды. Жасөспірімдер әскери азаматтардың темірдей тәртібімен танысты. Түрлі техникаларды өз көздерімен көріп, мамандар көмегімен оларды ұстап та, мініп те көрді. Талдықорған қаласының 14-ші орта гимназия мектебінің 7-6 кадет сыныптары келіп отыр. Сонымен қатар осы қаламыздағы 3-ші Дәнеш Рақышев атындағы 9-ші сынып оқушылары келіп осы іс-шараға қатысып, үлкен ізеттілік көрсетіп жатыр. Біздің жас өспірімдер Қазақстан Республикамыздың болашағының негізі деп айтсам қателеспеймін. Мұндағы жауаптылар арнайы келген оқушылар мен қонақтар үшін бөлім аумағында экскурсия ұйымдастырды. Балалар жаттығу сыныптары мен әскери бөлімнің спорттық лагерін аралады. Әскери қызметкерлер кадет сыныбының оқушыларына қазіргі заманғы қару-жарақтар мен оқ-дәрілерді көрсетті. Біз бүгін 48-386 әскери бөліміне келдік. Бізге кіргеннен террористерді қалай ұстауды және де олардың автотехникалық және де қару-жарақтарын көрсетті. Біз осы 48-386 әскери бөлімге үлкен рахметімізді айтамыз. Өскенде әскери қызметкер болғым келеді. Мен сол үшін аянбай сабақ оқып көп тырысамын. Биыл ұлы жеңіске 75 жыл. Бұл бүгінгі және болашақ ұрпақ үшін ата-бабалар тарту еткен сый. Мұны бұл оқушылар жақсы түсінеді. Себебі бір күн болса да отан қорғаушылардың қандай ерлікпен еңбек ететініне куә болды. Оқушылар экскурсия соңында нағыз сарбаз ботқасының да дәмін татты. Меруерт Қыдырбайқызы, Азат Жұмаханов, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Ақпан классикалық музыкайы. Текелі қаласында облыстағы өнер жұлдыздары бас қосты. Олар классикалық жанрда өлете ән шырқап, көрермен көңілін серпітті. Сахнада отандық авторлардың туындылары мен әлемдік классиканың үздік шығармалары шырқалды. Шара барысында абай өлеңдеріне жазылған әндер де орындалды. Игілігі мол кештің өтуіне Сүйінбай атындағы облыстық филармония қызметкерлері ұйытқы болып отыр. Облыстық мәдениет басқармасы қызметкерлерінің айтуынша 2020 жылдың аяғына дейін 1200-ге жуық түрлі іс-шара өткізу жоспарланған. Бүгінгі концерт өте жақсы өтіп жатыр. Барлығымызға ұнады. Абай атамыздың әндері орындалып, халықтың көңілінен шығып жатыр. Филармонияның әртістеріне үлкен рахмет. Осы концерттің өтуіне себепші болып отырған қаламыздың әкімі Бақтияр Әлтайұлына үлкен алғысымызды білдіреміз. Үнемі осылай концерттер өтіп тұрса екен дейміз. Үлкен рахмет. Талдықорған қаласының әкімі Ғалымжан Әбдірайымов облыстың бірқатар спортшылары мен жаттықтырушыларын қабылдады. Кездесуге келген саңлақтардың барлығы былтыр әлемдік аренада топ жарып, үздік нәтиже көрсеткен Алматы облысының тумалары. Мерекелік жиын барысында қала басшысы келген қонақтарды алғыс хаттармен марапаттап, спорттық мансабында жаңа белестерді бағындыруды тіледі. Бұл тізімде Токио олимпиадасына жолдама алғандар да бар. Айта кетсек, балуан Асхат Ділмұрахамет пен жеңіл атлет Айым Ратова, садақ тартушылар Санжар Мұсаев, Ирфат Абдулин және Денис Ганкиндер болды. Өз кезегінде жерлестеріміз елдің елдігі таразыға түсетін дүбірлі додада ел намысын абыроймен қорғайтындығын жеткізді.
спасибо Алматинской области. Алматы облысының башылығына рахмет. Өңірдегі спорттың дамуына үлкен қолдаулар көрсетіп жатыр. Олимпиадаға тыңғылықты дайындығымызға барлық жағдай жасалған. Қазір жетсі өңірінде оқу-жаттығу жиында жүрміз. Көңіл күйіміз жақсы. Біз еліміз артқан сенімді ақтауға тырысамыз. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.